Жыл басынан бері құрылыс саласына қатысты 16 қылмыстық іс тіркеліп, 6 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы қызметкерлерінің қатысуымен өткен кездесуде айтылды. Бірқатар басқармаларға қатысты мәселелер көтерілген басқосуда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және құқық бұзушылық жасауға ықпал еткен мән-жайларды жою жолдары түсіндірілді. Күн тәртібіндегі негізгі мәселе облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы мен облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасына қатысты болды. Осыған дейін қос басқарманың да лауазымды тұлғаларына қатысты жымқыру, бюджеттен бөлінген қаражатты мақсатсыз пайдалану деректері кездескен. Ұлттық бюро қызметкерлері өздеріне ұсынылған мәліметтер мен аталған мекемелердің ішкі талдау нәтижелеріне сәйкес келмейтінін тілге тиек етті. Жуырда жоба тоқу жегі құрттай жайлаған жемқорлықтың одан әрі өршуіне мүмкіндік беретін жеткізді. Сондықтан сыбайластықтың алдын алу үшін кез келген мәселе ашық қозғауға шақырды. Салада сыбайлас жемқорлық тәуекелдері өте көп. Бұл терең ойландыратын жағдай болып отыр. Біздің еліміздің дамуы, өмірімізді жақсарту мақсатында республика аймағында біраз құрылыс объектілері салынып пайдалануға берілді. Бұл жұмыстарға мемлекеттен қыруар ақша қаражаттары бөлініп, проблемалар осы жерден басталып отыр. Бір жағынан тапсырыс беруші мекемелердің лауазымды тұлғалары өздерінің қызметтік өкіліктерін теріс немесе асыра пайдалану, екінші жағынан мердігер мекемелер бөлінген бюджет қаражатының жымқыруы, мақсатсыз пайдалану, мемлекеттік сатып алу заңнамасын бұзу сияқты заңсыз әрекеттер орын алып жатыр. Ағымдағы жылдың өткен мерзімінде департаментпен жалпы құрылыс саласында 16 қылмыстық іс тіркелді. 6 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылып отыр.